Құрметті көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасында Алтайдан ақпаратты сазды бағдарламасы. Бүгін бізде жаңа атап өткенде шахмат күні, осыған орай бізге Шистар Өскемен орталығының шахматшылары қонаққа келді. Қайырлы таң, көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Бастаса. Таныстыра кетсең өзіңді бірінші кезекте. Менің атым Мағжан. Мен шахматтан 6 жаста бастадым. Менде 2-ші разряд бар. Мен 2 чемпионат Қазақстанға қатыстым. Бір оқушылар арасында және жай чемпионатқа бардым. Өзім айта кетсем. Сәлеметсіз бе? Мен атым Али. Микрофонды жақынырақ ұста кішкене. Сәлеметсіздер ме? Мен атым Али Нұрусланұлы. Мен чемпионатта орында 3-ші орын алдым. Менің разрядым 3-ші разряд. 2-ші разрядқа тапсырам. Қашан тапсырасың? Алдағы уақытта, иә, әрине. Айбын, өзің. Менің атым Айбын Амангелді. Мен шахматты бастаған кезде 7 жаста болғанмын. Менде қазір 3-ші разряд. Қай мектепте оқисыңдар? 47. 47? Барлықтарында осы мектепте оқисыңдар. Шахматқа қалай келдіңдер? Неге қызықтыңдар дәл осы жаңа спорт дейміз, осы ойынға? Маған ата айтты. Ой, мен айттым аға, атаға, ата ойнаймышы. Сосын мен бұлай бастадым шахматты ойнауға. Яғни атаң сенің қызығушылығыңды оятқан осы ойынға, иә? Иә. Айбын сен? Ұзақ ойландың ғой? Иә, айта ғой. Мені шахматқа папам апарады. Папам бірінші рет апарған. Сол кезде мен бір балан Айбар деген баланы жеңгенмін. Бірінші рет. Ең бірінші жеңісің әлі есіңде өзіңнің, иә? Иә. Әзім, қалай келдің, неге қызықтың бұл ойынға? Мен өте шахматқа қызықтым, өйткені маған өте ұнайды. Көп достар тауып алдым, таныстым. Иә, енді достарыңа тоқталайықшы, жаңағы достар таптым дедің ғой. Шахмат ойнай алатын таныстарың, жақын достарың көп пе араларыңда? Иә, көп. Үйірмеге тоқталсаңдар, енді бүгін Шистар орталығының атынан келіп отырсыңдар. Қалай келдіңдер бұл жерге? Жаңағы қанша жаңағы орталықта қанша шахматшы бар? Мен білемін, Эмангел, Ласкер, Магнус Карлсон, я не помнящий, Фабиано Каруана, Хикару Накамура. А бұл кімдер? Ол өте мықты шахматшылар, және чемпионаттың... Иә, жүлдегерлері, жеңімпаздары. Бұл енді өзіңнің үлгі тұтатын жаңа ойыншыларды айтып жатырсың ғой. Шистар орталығына тоқталсақ, өздерің барып жүрген, бұл жерде қанша жаңа қатарластарың шахмат ойнайды, таныстарың көп пе өзіңнің шахмат ойнайтын? Иә, бар. Садыбеков Айдыржан, ол өте мықты ойнайды. Және Бақытжан Орсанжар, ол тоже өте жақсы ойнайды. Иә, өзіңнің қатарластарың арасындағы бір белді-беделді ойыншылар деп айта аламыз. Әзім, үндемей қалдың ғой, айта ғой. Жаңағы сыныптастарың арасында бар ма? Шахмат ойнай алатын, бәлкім бір сені жеңіп кеткен, сенен мықтылар бар шығар ішінде. Сыныптарына, мен класымның сыныптастарының арасында ешкім жоқ, мен қана. Жалғыз сен ғана ойнайсың. Неге сыныптастарың айтпайсың, шахматқа барайық, жақсы ойын деп? Мен айтқам, олар... Әлде басқа спортпен айналысып жатыр ма олар қазір? Олар басқа спортпен айналып жатыр. Сол ғана, айбын, сенді айта кетенді.
жақындарын, сыныптастарын, достарын арасында? Мен білемін, я не помнишь, Магнус Карлсон. Жоқ, таныстарының арасында бар ма, шахматы жақсы ойнайтын? Бақыржанұлы Санжара, Бақыржанұлы Санжар, Әлімжан, Әлім, Мақжан, Қасым болды. Осы Қасым, Санжар барлығы да жақсы ойнайды. Бұл енді сыныптастарың ғой өзіңнің, е? Енді орталықтағы бірге дайындалатындар. Иә. Сыныптан бізде үш адам шахматқа қатысады. Ол Заманбек Алихан, Жұмабек Жандаулет, Жұмабек Нұрдаулет. Осы үшеуің сыныптастарың арасында. Иә. Жаңа әзімде жоқ екен сенде, жаңа сыныптастарың. Бір сыныптан үш бала бар, төрт бала бар үшіндер, иә? Иә. Үлгі тұтатын жаңағы. Ойыншыларды тоқталдық қой жаңағы. Соны қайталай келсең, кімдерді үлгі тұтасыңдар? Осы шахмат ойында мықты ойнайтындар кімдер бар бізде қазір? Магнус Карлсон. Ол қай елдің азаматы? Норвегия. Норвегия. Жалғастыра бер. Фабиано Каруана, ол Америкадан. Уэсли Соул тоже Америкадан. Я не помню, ол Ресейден. Бұл азаматтарды қайдан көрдіңдер ойындарын? Ютубтан. Әлеуметтік желіден, иә? Иә. Солар мықты ғой, олардың да жетістігі бар ғой, мықты, иә? Әлемдік деңгейде. Соларға еліктеп келе жатсыңдар жолын. Енді шахматқа былай ережесі ретінде тоқталсақ, бір ойынға, бір қарсыласты жеңуге қанша уақыт кетеді? Бір ойында қанша уақыт отырасыңдар? 30 минут. 30 минут. 30 минут бір адамды болады жеңуге. Айта ғой. 30 минут, иә? Иә, 30 минут. Және еще бар рапид и блиц. Блицта 3 минут береді, 2 секунда. Ал рапидте 15 или 10 минут береді. Ал классика ол 30 минут. Бір жарым. Бір жарым. Бір жарым минут береді, иә? Ал енді ойын басталды деліп, өздерінің жаңа жеке тактикаларың бар ма? Осындай жүрістерді қолданамын. Сол туралы айбын өзің басташы бір. Енді сенің бір ойнауың үлгің ерекше шығар басқасынан. Әзім өзің айта көр. Мен тактикам ол ферзи гамбит. Ол қалай? Түсіндіре кетсең енді. Біз білмейміз қой оның қалай жаңағы. Т4 ранкин. Айта бер, айта бер. Айбын өзің айтшы. Жақсы. Т4, Д5, С4. Ол қалай сонда, түсіндіре кетсең? Ол қандай жүрістер? Д4 ол ферзьдің алдынан жүреді. Ал С4 ферзьдің жанында бар слон, ол слондың... Пілді, иә? Иә. Оның пешкасымен жүреді. Дәл солай жүруге болады, иә, осындай ерекшеліктер бар. Менде тактика, испанская тактика бұлай айталады. Е4, Е5, конь F3, конь C6, слон G5. Ол қалай? Енді бізге, біз түсінетін тілді айтсын. Е4 ол корольдің алдына пешка екі поляға жүреді, сосын бұлай же только королевский пешка мен жүреміз. Иә. Тоже алдыға, сосын конь F3 ол қойылады жанында мынауның королевский пешке, сосын конь C3 ол тоже ол защищает мынау королевский пешке. Жаңағы патшаны қорғайды, иә? Сенкі жаңағы бөлігі екен бұл артына қараған, жаңағы испан тактикасын жиі қолданасың. Енді жетістіктеріңе жаңа хабарымыздың арасында айта кеттіңдер, жетістіктеріңе тағы бір тоқтала кетсеңдер. Алғашқы жеңісің етсеңдер, қазір енді қанша қарсыласты жеңдіңдер, қандай марапаттарың бар? Менде бар екі област. Облыс чемпионысың? Иә. Екі мәрте. Бірінші оқушылар, ой, мектеп арасында и бір обычный. Сосын еще бар
қалада. Қалалық чемпионаттың жеңімпазысың, иә. Әзім, сенде қандай жетістіктерің бар? Әзім айта ғой енді. Жаңағы облысты жеңдің. Иә, айтса микрофонға. Мен өте көп облыс пен қалалық тағы басқа чемпионатский ойындарды ойнадым. Жеңдің, иә? Айбын, сен айтшы, жақсы айтасың сен. Мен мектеп арасында, 47-ші мектеп арасында біз шахмат ойнағанмыз. Мен анда алғанмын 2-ші орын. Мен анда бір рет жеңген әлім. Менде болды 9-8, ал әлімде болған 9-9. Мен алдым 2-ші орын сол кезде. Еще мектептер арасында мектептерлер 47-ші мектеп, 28-ші мектеппен қалада сражались. Иә, осындай жекпе-жек ойын болды шахматтан, иә. Біз сол кезде 2 рет 1-ші орын алдық. Яғни жаңа 28-ші мектеп жеңіп кеттіңдер. Иә. Иә. Енді өздеріңе алдағы жаңағы өмірде сәттілік дейміз шахматтан. Жаңа мақты жетістіктерге жете беріңдер. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған Шестар Өскемен орталығының ойыншылары келесі кезекте арна тілшілері арнайы дайындаған тағы бір айдарымызға кезек береміз.